Құмар ойынды ойлап тапқан адамды ұстасам оңдырмаймын деп кіжініп отырған кісілер болса, айтайын. Мұны 14-ші ғасырда Еуропада ойлап тапқан. Кейін шіркеулер күнәһарлық деп қарсы шыққанымен қазіргі ауқымын көрдіңіздер. Қарт құрлықтағы мемлекеттер күнәһарлықтан қыруар қаржы тауып отыр. Біз осы тақырыпты зерттеу барысында швециялық азаматпен жолықтық. Ол 5 жыл ішінде лотерея билеттерін сатып алуға 1 миллион доллар жұмсаған. Қазір өкініп, өксіп отыр. Бірақ ақша жылағаннан қайтпайды. Өзіміздегі ахуалдан соң өзгелерге де көз салып, сабақ алайық деп. Біз құмар ойынның құрығына түскендер туралы сюжет дайындауды Еуропадағы мәселенің арнайы тілшісі Нұрсұлу Қасымға тапсырдық. Арнайы сюжет келді, көрейік. Еуропада құмар ойындар ежелгі Грекия, ежелгі Рим кезінде пайда болып, алғашқы казинолар 14-ші ғасырда ашылғанды. Католик шіркеулерінің өкілдері күнәһарлық деп қарсы шыққан соң, ойынғұмарлар жасырын ордаларда ғана ойнайтын. 20-шы ғасырда бәрі түбегейлі өзгерді. Казинолар, ойын автоматтары жаңбырдан кейінгі саңырауқұлақтай қаптап, қазір қарт құрлықтың 20 елінде ойын бизнесіне ресми рұқсат етілген. Құмар ойындардан қыруар қаражат табудан Италия алғашқы орында тұр. Былтыр ел қазынасына ойын бизнесінен 60 миллиард евро түскен. Италияда жеке казино жоқ. Барлығы мемлекеттің меншігінде. Халық ойын ойнау үшін Монте-Карлоға, Словения мен Швейцарияға кетіп қалмасын деп үкімет 5 казиноны әдейі шет елдермен шекаралас аймақтарға салған. Соңғы жүргізілген сауалнама нәтижесі бойынша әр ойын құмар итальяндық казино автоматтарға айына 430 евро қалдырады екен. Испанияда 14 пен 21 жас аралығындағы әр 5-ші бала құмар ойындарға тәуелді. Бұл ұлт қасіреті деп дабыл қаққан Мадридтегі психологтар қауымдастығының өкілдері жарнама берушілер мен букмекерлік кеңселерге қатысты заңды қатайтуға қажеттігін айтуда. 20 жастағы Педро қауымдастықтың белсенді мүшесі. Құмар ойындарға тәуелділіктен құтылғалы өзгелерге көмектесіп жүр. Екі досым құмар ойынға қатты тәуелдеді. 16 жасында мені солар ойын автоматына ертіп апарды. Тез ақша табасын деген жарнамасына қызықтым. Алғашқы тұстан кейін тоқтай алмадым. Ата-анамның қалтасынан ақша, кейіннен карточкасын ұрладым. Ұтқанымнан ұтылғаным көп болды. 17 жасында қомақты ақшадан айырылып, өзіме қол салмақ болдым. Әке-шешемнің, психологтардың арқасында өмірге қайта келдім. Бәріне айтарым, құмар ойынға жоламаңыздар. Карта лотерея ойнауда құмар ойынға тәуелділік екенін көп адам аңғармайды дейді мамандар. Швециялық Кристи жаңылғанын жақында түсінді. Мемлекеттік қызметкер миллионер атанамын деп 5 жыл бойы үзіліссіз лотерея ойнап келген. Бірнеше ораптағы билетті сатып алуға 1 миллион доллар жұмсапты. Сол үшін банктен несие де алған. Қарызды өтей алмай, енді үйінен, бала-шағасынан айырылды. Осы билеттердің кесірінен мен отбасымды жоғалттым. Әйелім 3 қызымды алып кетіп қалды. Баспанамды банкке босаттым. Анау жатқан қызымның добы еді. Қарап жүрегім ауырады. Осынша ақмақ болар ма едім? Британдық Джулияда 60-қа келіп ақылынан адасқанынан алыйды. Бенеттің зейнетін көрмек болып, 2015-тің күзінде казиноның табалдырған алғаш аттапты. Ұлыбритания заңы бойынша казино ойнағысы келгендердің қолында 250 фунттан 1000 фунтқа айырбасталған фишкалар болуы тиіс. Ойын ордасы қарызға ақша бермейді. Үй мүлкіңді кепілдікке қоюға тыйым салынған, яғни қолма-қол ақшаң болса ғана ойнайсың. Джулияда жылдар бойы жинаған 10 миллион фунтын сонда қалдырып жер сипап қалды. Адамдар айтуы мүмкін, есірткі мен алкогольге тәуелділік өте қиын деп, бірақ онда химиялық қоспалардың әсерінен миың істемей қалады ғой. Ал құмар ойындарға сен сап-сау күйінде шешім қабылдап, қырғын ақшаңды салып біткенше ойнайсың. Адамдар әсіресе жастар түсіну керек, тәуелділіктен құтылу тым қиын. Бір бастасаң тоқтай алмайсың. Еуродақ елдерінде ойын бизнесімен айналысатындар кірісінің 60-80% салық ретінде ел қазынасына төлеп отыр. Мұнан бөлек, бірқатар мемлекеттерде ойын сауық мекемелерінің қожайындары құмар ойынға тәуелділіктен емдейтін мекемелерді қаржыландыруға міндетті. Құмар ойындар қаржылық, әлеуметтік жағдайыңды, өміріңді тасталқан етіп, денсаулығыңнан да түк қоймайды. Демек азаматтардың осындай күйге түсуіне басты себепші ойын бизнесіндегілерге салынатын салықты көбейтіп, олардың қоғам алдындағы жауапкершілігін арттыру керек. Әйтпесе олар тек пайданы ғана көздейді. Жаһан жұрты маскасыз терең демалып қалыпты өмірге оралуға асыққан тұста пандемияның тезірек аяқталғанын қаламайтын бір топ бар. Құмар ойын индустриясының өкілдері. Себебі пандемияның арқасында олар пайдаға белшеден батып отыр. Қарт құрлықтың өзінде бір жылда онлайн гемблинг 50%-ға өскен. Төрт қабырғаға қамалып, жалғыздықтан құса болғандар, зеріккендер, екі қолға бір күрек таппай қиналғандар. Құмар ойынның құрығына ілінгендерін тым кеш аңғарып жатыр дейді сарапшылар. Қарт құрлық елдері
құмар ойын саласын уысынан шығармауға тырысқанмен, нарықты қадағалау жылы өткен сайын қиындап барады. Себебі ойын бизнесі көлеңкеге кетіп жатыр. Ғылыми-техникалық прогрестің арқасында құмар ойындар ғаламторды да жаулады. Онлайн-казино қазір көрінгеннің ермегіне айналды. Ресми мәлімет бойынша бүгінде 12-80 жас аралығындағы 6 миллион еуропалық құмар ойындарға тәуелді. Бейресми мұнан әлдеқайда көп. Егер бизнесті қадағалау механизмін жетілдірмесе, жоғалған ұрпақ ұғымы қарт құрлықта қайтадан өзекті болады, дейді сарапшылар. Еуропадан Нұрсұлу Қасым, Бауыржан Өмірбек, мәселе. App-Any компаниясы зерттеу жасап, нәтижесін жуырда жариялады. Көрші Ресейдің тұрғындары смартфонға ойын сатып алу үшін 361 миллион доллар жұмсаған. Бұл сан жыл санап өсе береді, дейді мамандар. Ал ресейліктердің казинолар мен құмар ойынға арналған ұсақ орталықтарға тастаған ақшасын есептесең, есің екеу түсің төртеу болады. Көрші болғасын олардың да бізге әсері барын ұмытпаған ләзім. Сынықтан басқаның бәрі жоғатынын жақсы білесіздер. Ендеше ол жақтағы ойын ханалардың жағдайы, адамдар не үшін қарызға кіріп жатыр, осының барлығын, яки тақырыптың тізгінін ресейдегі мәселенің арнайы тілшісі Индира Бегайдардан дәл осы сауалдардың жауабын білетін боламыз. Экранға назар салайық. Ресейде құмар ойынға құмартқандардың саны 13 миллион адамнан асты. Заң бойынша 2009 жылы тыйым салынғанмен, мемлекеттің дәрмені көлеңкелі бизнесті жоюға жетпейді, өйткені жасырын ойнайтындар көп. Жалпы Ресейдің 4 аймағында ойын автоматтарын қоюға рұқсат етілген. Кирилл Михайлов Мәскеуде казино ашылса екен деп армандап жүрген жастардың бірі, өйткені бозбаланың құмар ойынның қызығына түскеніне бірнеше жылдың жүзі болыпты. Мысалы, маған казино ойнау үшін Сочиге бару керек, жолға ақшам кетеді. Оның не керегі бар? Ең болмаса біреуін ашса жеткілікті болар еді. Менің виджилинг деген танысым бар. Ол осындай ойындарға 400 мың рубль жұмсайды. Ия, құмар ойынға бой алдыру ауру екенін білемін. Ойынханалар мен бәстегетін жерлер Ресейдің барлық қаласында бар. Тек жасырын орналасқан. Біреу айлығын, енді біреу бар байлығын салады. 2009 жылы ойын автоматтарынан түсетін табыс жылына 4-5 миллиард долларға жететін. Тіпті ел президенті мұны алкоголизмге теңеп күресудің жолдарын қарастырды, шектеу қойды. Бірақ барлық ойындар онлайнға ауысты. Бүгін күні интернет казинолардың жылдық табысы 1,5 миллиард доллар. Сондықтан Ресейде ойын құмарлардың арнайы реестрін құру ұсынылды. Яғни ойыншылардың заң бойынша қанша қаражатқа дейін бәстеге алатыны жазылады. Сонымен қатар енді казиноларда чек бергенге де жеңімпаздың аты жөні, төлқұжаттың нөмірі көрсетілуі тиіс. Сол кезде ғана құмарханалардың санын азайтуға боладымыз. Оңай олжаға кенеліп қалтасын қампитқысы келетіндер ішімдік ішетіндер мен наша шегетіндердің санатына теңестірілді. Зачем? Не үшін? Ойнамаймын. Емделе алмайсыз, тек ойнамау керек. Интернет клубтар арқылы балалардың құмар ойындарға тәуелділігі артқан. Гаджеттер, ұялы телефондар кері әсерін тигізуде. Мәселен, Ивантеевка облысында оқушы компьютерлік ойынға ата-анасының есепшотынан 170 мың рубль, яғни 968 мың теңге аударып жіберді. Бұл оқиғадан соң мектептерге психологтарды қайтару туралы мәселе қаралды. Интернеттің кесірінен оқушылардың арасында агрессия, өзге де мәселелер туындауда. Сондықтан енді балаға қауіпті деп тапқан сайт туралы кез келген азамат арнайы мекенжайға хабар жібере алады. Роскомнадзор мамандары оны сараптап, жабу туралы шешім шығарады. Пандемияға байланысты интернетке тәуелді балалардың саны күрт өскен. Сондықтан 42% депрессияға ұшырапты. Осыдан 5 жыл бұрын мектеп оқушысы компьютер ойын ойнауға рұқсат бермеген үшін анасына пышақ сұғып өлтіріп тастады. Әсіресе 9-17 жастағылардың ішінде геймерлер көп кездеседі. Бұл мәселемен жүйелі күресуіміз керек. Меніңше мектеп бағдарламасына арнайы пән енгізген жоқ. Баланы өз бетімізбен емдесек, одан жаман болады. Көрші елде букмекерлік кеңселерде өз үйін, көлігін тіпті жылдар бойы жинаған ақшасын тастап кеткендер көбейіп келеді. Ал кеңселер болса тіпті оқушылардан да құжат сұрамай кіргізе берген. Сондықтан букмекерлік кеңселер енді табысының 5% спорт федерацияларымен бөлісуі тиіс. Бұл кәсіби спорттық жарыстарға қатысты. Букмекерлік кеңселер мен спорт федерацияларының арасында келісім жасалады. Оған сәйкес букмекерлік кеңселер міндетті түрде табысымен бөлісе. Ережеге бағынбаған, заңды белшесіне басып жүрген жасырын ойынхана қожайындары көбіне шетелде өмір сүреді. Қылмыстық топтарды 1-2 жылда қолға түсіру мүмкін емес, дейді мамандар. Құзырлы органдар астыртын казино, ойын автоматтары мен ақшаға құныққан букмекерлік кеңселердің жұмысына тосқауыл бола алмай отыр. Бір ғана жолы жазаны күшейту. Индира Бегайдар, мәселе. Енді Түркияға бір ауық көз тастайық. Уағында құмар ойындарға бас бүтін қарсы шығып,
заң қабылдап тастаған олар қазір ұлттық лотерея компаниясын құруға мәжбүр болды. Өйткені ғимаратты жапқанмен құмар ойын адамдардың жеке смартфонына кіріп алды. Оны шектеу мүмкін емес. Қалай қарсылассаң да ақша үшін ақылын сатқандар қармақты қапқанын қоймай тұр. Бірақ Түркияның құмар ойынға қарсы жобасын құп көретіндер аз емес. Мүмкін оның бізге де керек түсі бар ма деп зерттедік. Бәлкім құзырлы орындар құлағдар болар. Ендеше назар салыңыздар. Түркиядағы мәселенің арнайы тілшісі Айдос Әшім сөйлейді. Түркияда казинолар мен ойын автоматтары және соған ұқсас барлық құмар ойындардың жұмысына ресми түрде толық тыйым салынған. Тиісті заң бірнеше жылға айтыс тартыстан кейін 1997 жылы қабылданды. Заң шыққан соң 6 айдан кейін елдегі барлық казинолардың есіктеріне мөр басылды. Ал кейінірек пайда болған онлайн казинолардың жұмысына 2007 жылы заңмен тыйым салынған. Казиноларға қатысты заң қабылданғалы ширек ғасырға жуық уақыт өтсе де, оның төңірегіндегі тартыс әлі де басылмай тұр. Себебі казинолардың экономикалық тұрғыдан пайдалы екенін алға тартатындар бар. Әсіресе туризм саласынан нәпақа тауып жүрген бизнесмендер казинолар ашылса алыс жақыннан қалтасы қалың туристер легі қаптар еді. Тиісінше ел қазынасына қомақты қаржы түседі деген уәжді айтады. Дегенмен мамандар казинолар мен ойын автоматтарының кірісін дәл есептеу мүмкін болмағандықтан оларда мемлекетке пайдадан гөрі зиян көбірек болды дейді. Түркияда ескіден құмарханалар сервесті. Түркияда казинолар мен құмарханалар жұмыс істеп тұрған 20 жыл ішінде олардан мемлекетке өте аз мөлшерде салық түсті. Себебі олардың кірістерін есептеу қиын еді. Нақты табыстарын жасырып, аз мөлшерде ғана көрсететін. Керісінше, казинолар арқылы қылмыстық топтар ақшаларын заңдастырып, тіпті террористік ұйымдарға қаржылай көмек көрсеткені де анықталды. Ал туристердің келуі үшін теңіз бен тарихи орындарда жеткілікті. Түркия казино арқылы турист тартуға мұқтаж емес деп ойлаймын. Қай нәрсеге тыйым салынса, соған қызығушылық артатыны белгілі. Түркияда да жасырын ойын автоматтары мен казинолар жиі әшкере болады. Былтыр осындай заңсыз құмар ойындарын ойнатқан 4690 адам ұсталып, оларға 15 миллион лира айыппұл салынған. Ондай жерлерге көбіне жастар мен қалтасы жұқа қарапайым адамдар барады, дейді мамандар. Себебі ақшасы барлар көршілес Кипрге немесе өзге де шет мемлекетке барып емін-еркін ойнай алады. Халықтың әлеуметтік даму үрдісін зерттеп жүрген Альпер Кылыч жастардың құмар ойынға емес, білім-ғылымға бет бұрып, ұлттық және отбасылық құндылықтарды сақтау үшін ойынханаларға тыйым салынғаны пайдалы болды дейді. Себебі құмар еркін ойналатын кездері талай отбасы соның кесірінен ойран болып, тіпті балалары осындай ойынға тәуелді болған аналар ойынханалардың жабылуын талап етіп, жаппай шеруге де шыққан. Кез келген дүниеге экономикалық немесе қаржылық тұрғыдан қарауға болмайды. Қоғамның моральдық дұрыс дамуы да маңызды. Әсіресе оң мен солын танымаған жастардың түрлі қылмыстарға баруы, ішімдік пен есірткіге үйір болуы сияқты жағымсыз әрекеттердің көбеймеуі үшін билік осындай құмар ойындарын қадағалап, қажет болса тыйым салып отырған жөн. Жастардың білім алуына, түрлі бағытта дамуына жан-жақты қолдау жасап, ынталандырып отырған дұрыс. Дегенмен халықтың сұранысын ескере отырып, ел билігі ұлттық лотерея компаниясын құрып, сол арқылы түрлі букмекерлік ақша тігу, лото және кейбір онлайн ұтыс ойындарын ойнауға рұқсат берген. Ондағы қаржылай ұтыстар бірнеше миллион лираға дейін жететін болғандықтан халық арасында сұраныс та өте жоғары. Тек тыйыммен мәселені шешу қиын, сондықтан ұлттық лотерея компаниясы арқылы кейінгі жылдары интернет арқылы ойналатын түрлі ұтыс және ақша тігу ойындары заңды түрде жұмыс істеп тұр. 18 жастан асқан кез келген азамат бұл ойындарға қатыса алады. Заңмен реттеліп отырғандықтан ол жерде адамдарды алдау, ақшасын ала алмау сияқты заңсыздықтар болмайды. Ал кейінгі жылдары жастар арасында интернет арқылы ойналатын түрлі ұтыс ойындары мен онлайн казино тез тарап кеткен. Ел билігі мұндай сайттарды тоқтату үшін жыл сайын мыңдаған интернет парақшаны жапқанымен оларды ауыздықтау қиын. Оның үстіне әр адамның қолында смартфон болғандықтан зиянды ойындарды түбегейлі тоқтатуға әзірге мамандардың да мемлекеттің де шамасы жетпей тұр. Айдос Әшімұлы, мәселе